Осы бізде Әсия Ибадуллақызы деген керемет профессор апайымыз бар. Және мен ғылыми жетекшім болған марқұм Сара Әділгерейқызы бар. Оған дейін жаңа магистратура оқып жүрген кезімде ғылыми жетекшім болған Пернебек Момынұлы деген профессор әкеміз бар. Сол кісілердің тәлімін тәрбиесін алған бақыт шәкірттердің бірімін. Сонда Әсия Ибадуллақызының тақырып таңдау кезінде бір айтқан әңгімесі, осы елім айды қорғап шықсаң қалай болады деп маған ұсыныс тастады. Өте ауыр екен дедім. Бірақ Сәкен сенесің ба деді. Бұл үлкен жауапкершілік. Түсініп тұрмын. Мен де айттым, көтер алатын шоқпарды ғана байлаған дұрыс қой белге дедім. Содан ол кісінің айтқаны, мына бетімізбен кете беретін болсақ, әсіресе музыка мамандары болғандықтан айтып жатыр да, осы бетімізбен кете беретін болсақ, өте керемет айттыңыз, ол музыка, жалпы өлең, өнер деген үлкен идеология. Сонда Әсия Ибадуллақызының айтқаны, біз қазақ елі, елім-айды тағы да айтып қаламыз ба деген қорқыныш бар балам менде деді. Мен шынымды айтайын, денем дүршігіп кетті. Шынын айтам, кәдімгідей не деп отырсыз деген сияқты жаңа көзбен сұрақ қойдым, бірақ айтамадым. Ары қарай әңгімесін тыңдағым келді. Біз кері қарай кетіп бара жатқан сияқтымыз музыкалы әлемінде дейді. Неге десеңіз, бұрынғы әндер қандай еді? Екі октавадан кем емес еді. Қазіргі әншілер қандай? Қазіргі әндердің жалпы мынау арақашықтығы қандай, интервалы қандай? Осының барлығын ана кісі маған тәптіштеп түсіндірген кезде кәдімгідей ойландым. Мен ойлаңызшы енді, Біржан Сал, Ақан Сері, Үкілі Бұрай, кешегі біздің Кенен аталарымыздың, Кенен әзірбайтықтарының орындаған дауыстарын көрсеңіз, мен деген шетелдік әнші ондай мелизматикада, ондай иірімді әнші қаямайды. Мен сол 2001 жыл Музарт тобы құрылған кезде жазған сұхбатым бар екен, бір Жұлдыздар отбасының газет кезінде, журналға айналмай тұрған кезінде. Бекболат Тілеухановтың бір иірімін Энрике Иглесиас жасап көрсінші деп айтқан екен да сол кезде, енді өнерге былайша айтқанда сахнаға енді шығып жатқан кезімде. Сол сияқты біздің айтып отырмын ғой, басқаға таңғалып, таңдай қағатын ештеңеміз жоқ. Толғандырып жүрген сұрақтарыңыздың жауабын іздесеңіз, Тәлім Трендті көріңіз. Ол үшін YouTube каналымызға тіркеліңіз, немесе App Store Play Market-тен ұялы қосымшаны көшіріп алыңыз.